Akşam üstüne tıram denemiş mi? Gazirezi Nurhan da söylüyorum onu koydu oraya. Ağırıp kaldım özü kuram ben sabada. O da gene zana mıntın gecinde ağanın koydu o zana. Sen üskülde. Karzılandır ağanın koyan koyduyum. Sol akşamlarda özü sıyır koymuş aktatıp çok kuldu özü bunlar. Zangdı şut, zangsız şut. Cek adamlarga berdik de biz Gülcan menen Begzattyň sözü de bir jerinden den çıkmadı. Onun sırtında Begzattyň da Gülcan'ın da bir söz bir sözüne karşı. Söz al Serijan da bul turanlara gara iştenge demedi. Ay jok, akça kelgen jok. Bolmasa akça keldi dep Serijan aytuu kerek edi. Soğanda süşüü jok bolgon go deyim sen akçanın artasın. Demek sen Jeniş Kuldun Zanat'tın beletini satam döşe doğaymak tengeye. Kuday sahtasın el adam. Estimegen desi sonra şer yarak da çasabada beretim olgan bular. Sevcana'a mın tenge zülü atasan Zanat'tın beletim berim de ey Allah. Jeniş Kul mın tenge çinamaya kaldır. Ne güzel o. Onda tüsün gongo giymiş Sevcana'da bilip. Baykayım Nurhan da Alexia filmeye kaldı. Ne akça tölümeye koydun, ne düşündüm eken. Ya oy, ve aleyküm assalam, hoş geldiniz. Sındıktan kaçkan Serikjan deyin grupa. Serikjan'ın aramızalığın, akkılığın, Serikjan'cıların alayaktığın aşıp, eldin közünün aşatın, oyatatın grupa. Bu grupanın siltemesi arkalı kırıp jatır. Siltemesinde atı tör, sındıktan kaçkan Serikjan deyip. Жазуу танымаса түшүнбөйбүз кээбир адамдарды. Бирок кээбир сержантчылардын адети топко кирип алат да эмне группа деп одан кийин кээбирөө отуруп отуруп кечки дин айтатындарың өсөк деп сүйтүп баштады жаңы менен кээбирөөлөр энди. Нөкө дайсың ба? Бирдеме басталайын деп отуруп дейм осы. Адамдар акырын акырын кире баштады го. Эмне группа деп. Bastaydı hazır. Ben Serikjan'ı tanımayım. Serikjan'ı bilmeyim de. Neyse ben Serikjan'ı koldamayım de. Bastaladı hakikaten. Kazdayı tizilip kırıp duğuy. Biz bunların sözlerini abiden jattap aldık koy. Ne aytatındarın bärinin ağzına bırak Serikjan tükürgenden giyin. Bunların ağızlarından şıgatın sözleri dağı bir diye koy. Сыдыкжан чылдар бар ма? Сыдыкжан чылдар кайда? Өсү мен таң калам осы Сыдыкжан чылдарга. Эй бир дүнгөндүн артынан эрибиз кой акмак казактар. Biz kaytarmasa hakkı vermeyi tay. Kişkini Serikjan'a herhalde hizmet edip yürgenin tört olsun day. Ulka, zalpı, adam zıtka babasız dövgü bulat. Kansa yeldi lastab zıtır. Öyle. Olsun day Serikjan'a opasız. Yelge opasız ızlasa yürgenin olsun day. Sonday opasızlıklar deyimdastır yürgen Serikjan'ın çaktasların. Енді әлі кейін жақтап жүргендерді тізімдеп тіркеп алайық қайта. Таңбалап. Мына топтарда енді осы топтың ережесі бойынша өзінің аты жөні мен отыру керек дауысын шығарып. Бұл жерде одан кейін боқтық сөзге рұқсат жоқ бұл жерде. Сауатты түрде өз пікірін айтса болады. Енді Hazır Serikjan jıldardı. Әлігі дейін Serikjan'ın жағында жүрген бұлай айтқанда қазақтың жауларын, халықтың, адамзаттың жауларын тіркеп алу керек. Материал керек енді алда. Бадағам ау, бадағам. Сонымен Құранбай атаң іштебем деп жүріп, қай жерін сындырып алды деді. Сау бекен.
келді, алдасып жүрген адам бойында да төбесіне келді ғой деймін аман болсын. Ай, ол кісі сол бір тепкенде үш теуіп жүріп, байқамай семантып бір бәлен теуіп алған ұқсайды, аяғы сындырып отыр. Ортан жілігі екі жерден сыныпты дейді ғой. Мен ешкімді қытай сілтемеймін, жалаламаймын деген бір сөз жүрген сияқты тұрса, сағысының. Төбеме келдім деген бір. Әй, сенде ұят жоқ екен болды, қойшай сен. Болып, тоқтат сен. Маған сөйлемеңдер сен. Өз алдарыңа сүйкеніңіздеріңді бастыңдар болды. Ой, не сөйлеп, бауырым, екеміз қонсақ болады. Егер бұл кісінің аясы мертік бекенде, екеміз мертік жатыр ма едік? Алдымен Түркістанға сен іздеп барып, бүні бойын жақынырақ шелектегі мен іздейтін болған ғой бұл кісі. Білмеймін, екеуміз тәлейміз. Тәлейміз деген зор деп отырмын мен. Бір ауыр жағдайдан немесе өлім қаупінен аман қалдық. Бұлардың келісіп алу адамдарды қалай жалалайтындары туралы шығарды ғой жақындана Нұрхан. Сонан кейін Ниязбек бар ана біреу, кім еді өздері? Бекзат бар, бәрілер келісіп отырғандары. Содан кейін енді тағы да жалалауға шыға ма? Бүкіл интернетте халықтың бәрі біледі ғой бұлардың адамдарды қаралау үшін осылай істейтіндерін. Одан кейін кім сенеді енді бұларға? Іштерінен бітіп жатқан сияқты ғой. Ақша бермедім деп Нұрхан тағы асқоқ сияқты қазір. Құдайға шүкір, жоу ішен оқып жүргенде менің бетіме ешкім қарай алмайды. Анандай, жоу оларды мен бар ғой, мен өзім мақтанбаймын ғой. Олар енді там чектен шықты да. Нөсербек көп оттай бермес сен, ә? Өте оттап бетесің да. Абзал күтіп отыр Нұрқанның лекциясын, қашан Нұрқан қаралап шығады деп. Өзінің аузынан шыққан сөздері бұл енді онда 100% сақтаулы тұр, бұл дайындалып әдейі осылай топты түрде, ұйымдасқан түрде бұған жала жабатындарын оны біліп отыр ғой енді. Енді Нұрқан аузын ашатын болса, Абзал оны аямайды. Соттың көкесін көрсетеді оған, өтірікті қалай айту. Жалалаған әрбір істеген істерінің бәрін желкесінен шығарады ғой. Өзі де айтып отыр ғой, талай ондай лекциялар сөйледім ғой деп. Өз аузыменен Нұрқан бәрі үшін жауап береді. Ассалаумағалейкум, жақсылар, қалайсыздар? Ол Нұрқан Чолтаңбай Тұран деген одақ құрып жатыр екен ғой. Тұран одағы. Біләштің маңайынан пайда жоқ болғаннан кейін енді сол Тұран идеясын жаңағы жаңғыртып, соның бір белді бір лидерін айналайын деп жүрген сияқты ғой. Ассалаумалейкум, ұлтшылдар. Сіздер енді осы Тұран туы бір кеш жарық, иә, білеміз ол тобына, бізде кіргенбіз бас кезінде, бізді шығарып тастады ғой. Тұран туы деп тұрып көтеріп қойып, сонан кейін Тұран деген не деп сұрасам жауап бермейді. Одан кейін мен өзім жауап бердім. Сонан кейін айттым, есік терезелеріңді бекітіп алып, сендер қалай Тұран құрмақшысыңдар, қалай Тұран туын көтермекшісіңдер деп. Ой, мына қайыршы немен айтып жатыр екен, қазақты алдап. Әй, осы таздай, иә. Со қытайшылығы мекесі осы таз неге айтпайды бізге пәлін пәлін қытайшыл деп. Осы қытайшыл қытайшыл дейді, өзі қытайшылын ол. Көкө көз атын шақырат дейді ғой, сол сияқты. Қу тас қатын баласын әке басаш. Талағы талақ қып тастап кетті ғой. Жылдарды әкеп шақырып қосыңыздар дей ма? Тазай алдайтындар табылмай жатыр ғой бұған. Бұны да халық бұлық болған шығар. Чолтаңбай мен Құнанбай не ғой, ата жұрттың жаңағы абыздар емес пе кезіндегі қос абыз?
Бұл енді әзір өзі бөлек бір... Өзі бір бөлек төбеге шығып... Тұран идеясын жаңғыртайын деп жатқан сияқты. Осы Чултаңбайдың бір сөзі бар емес пе? Бір идеясы бар еді ғой. Мұхтар Шахановқа. Мұхтар Шахановтың да қытайшылдық бір несі бар деп көтінің болын сұртамай сұрт. Шаханов ағамыздан да кіріз дейді ғой ол, көтінің болын сұртамай. Әне, нағыз дал ойып қой. Ақсақал жасыл көн болса да бір ғой. Бұларға нағыз ата жұрттан дұрыс ақша түспеді, тәуелді болды ғой. Енді бұлар тұран туы деген бір топтарын құрып алып, адамдарды жинап алып, енді тұран туына ақша жинаңдар дейтін шығар, бұлардан бәрі шығады. Мына бауырым, сен өте қате айтып жатсың. Бір адамның жеке басына есектеп айтуың түкте қажет жоқ. Серікжан сияқты болатын болсаң қайда қалдың? Серікжан екі мемлекетті де ретке салатын азамат ол. Көресің, алтта Қазақстанда жөнге салады Серікжан әлі талай, аман болатын болса. Қазір бірде бір депутат, бірде бір адам Қазақстанда ешкім былай немене қарап сөзді айта алмайды, саясат тұқпайды көбісі. Әй, міне біреу кім болса да айтып қойын атаңның құлағы. Әй, ондай зомби болып кеткен кісілерге бірдеңе деудің өзі қиын, бәрібір сенбейді. Өздері бастарына тиген кезде ғана түсінеді, ана бабу салам сияқты. Оңға дейін осылай жүрет, сиеніп, оны құдайдай санап, сиынат. Мынау не группа өзі? Өзі өзі көйтетін группа ма? Әлде біруді қарылап жала жауатын группа ма? Мен Серікжанды танымаймын, бірақ қолдаймын. Деп сөзін бастаған екен бір жарты бас баяғыда осы группаға келіп. Ой, ассалаумағалейкум, қайырлы түн. Осы топтағы игі жақсылар, және жалбыр көсем Сітікжан Беляшидің шыбықты атқылып мініп, көтен сабалаған, жылтыр көтен жалаңбұт, зомби, жартыбас, тобыр топылаңдары. Сітік біләттен не хабар бар? Сітік білет, Сітікжан білет, Сітікжан білет. Сітік білет не деп жатыр? Уағалейкум ассалам бауырым, қош келдің. Сітік білет Түркияға барып, Бабу Саламмен бірлесіп, Бабу Салам деген бір ұлтшыл ағамызбен 43 адамды консулға апарамыз, бұған көмек алып береміз деп жұмыстарын бәрін Бабу Саламға бітіріп алып, соған 2 сағат уақыт қалғанда Америкаға қашып кетті. Тікелей жүрмін. Ойбай, Бабу Салам деген маған мені өлтіргелі жатыр, мені атқалы жатыр деп Бабу Салам бұл жерде жала жауып, өзі Америкаға қашып кетті. Соған Бабу Саламды Түркияның министрлер, сен біреуге қатар төндір деп соны тергеп жатыр екен қазір. Сонда ол Сітікжан өзінің кімін деп ойлайды, осыны өлтіріп не қарайды жандан ба бір пысқиға ұруды кім өлтіреді, көрдің түсірдің ба бір бас ел аяқ жерге шықпай жүрген бір жандан ба. Сонда сондай әңгіме болып жатыр екен. Бұл енді Бабу Саламға ілесіп Қытай елшілігінің алдына барайын десе өзінің бетпейнесін көрсе Қытай қожайындары бұны танытады ғой. Солардың көзіне түспеу үшін бай екенін тайттырыпты Америкаға. Соң Бабу Салам деген ағамыз, ұлтшыл ағамыз бүгіннен бастап жартыбасқа орнынан жазылып, жартыбастардың ең соңғы тұяғы болып жазылды ғой. Енді қалғандар жартыбасты өге келмейді, қалғандар ем жоқ болды. Бүкіл жандан мен рухани дүниесін түсіне жаңағы боқсыздық, сітіктің ұна уланған адамдар енді өмір бақи жазылмайды. Оны емханаға барып жазылмайсың, болды бітті. Тәде ондай сенбейтіндей, өйткені олар көбісі
оны тыңдайтындар, сенетиндер және қолдайтындар көбісі оны көрмеген қойдын. Оның жанында қанша майтып жатыр, оның жанында бір апта жүрсе, бір апта емес, бір екі күннің өзінде ол адам сезуге болады. Ал есі дұрыс адам оның жанында көзбен көріп, сөйлеп өткен, сөйлеп тұрған сөзінен ақ білуге болады. Ал оксердің жанындағы ал жаңа айтып отқан Абу Салам ба? Оксы оны істеді ғой. Көрді ғой кім екен. Ал оның жанында істеген адамдардың бәрі шетінен кетеді. Ал оның ісін біліп тұрса да қолдайтындар, олар енді білесіздер кімдер екен. Ол қанша ол ашық көрсетіп тұрғанын өзінде де ол біледі олар адамның кім екен, қандай мақсаты бар екен де біледі. Өйткені ол сонымен бірге істейтін. Сол мақсатта бірге жұмыс істейтін адамдар. Олар жанынан кетпейді ешқашан. Кетсе бірге құлдырайды. Ал қалғандар тек қана сөзіне мас болып тыңдайды да соны солай қолдайды. Енді жартыбастар Бабу Саламға шабуылға шығады екен ғой. Сіздікжан біледі, енді жаңа оттамаларында Бабу Саламды қытайшыл деп жалалып, елге қаралап жала жабады екен ғой енді. Солай болып тұр ғой. Енді ең қызығы Америкада ана демократ Қытайы Биашты, Серікжан Биашты лақтыра ма екен? Жоқ, бұл Серікжан Биаш ол демократ Қытайды да лақтырар ма екен? Бұл екеуінде, екеуінде бір апаның бірісі ғой енді. Кім біледі? Пиар жасап бір-бір лақтыруы мүмкін бір-бірін пиар жасап. Болмаса бұлай шынайы өмірде екеуі бір-бірін лақтырмайды. Екеуі бір астаудан дәм татып бір апандай жүріп бір ғой енді шын айтқанда. Бұл Сіздікжан біледі кімді лақтырмай жатыр бұл. Бұның лақтырған адамдар көп. Бұл сонау атажұрт ашылғаннан кейін Қыдырәлі Оразды лақтырып бастап, содан бері қарай қаншама адамды лақтырып тастады екен өзі. Бір есептеп санап көретін екен. Бұл деген Айман Омарованы пайдаланды, лақтырды. Ләззат Ахатованы пайдаланды, лақтырды. Тағы бір бар. Ұмытып қалып отырмын, негізі көп бұның лақтырған адамдары. Жайлап лақтырып-лақтырып біледі ғой енді бұл. Соны енді жанына Бабу Саламды лақтырып тұр ғой. Бабу Саламды лақтырып тұрса бұрынғы дос болған адамы өзінің керек болмай қалған болып тұр ғой енді. Миссиясына жаратып, пайдаланып, орта жолдан лақтырып. Сол Бабу Саламның үйінде қонақ болды ғой енді. Түркияға барғанда күтіп алды сол кісі. Асын ішіп, аяғын теуіп тұрға бұлай қарап отсақ. Сонда бұл Сіздікжан кейін айналып Түркияға бармайтын болып тұрға. Солай болып тұрға. Бұл енді Түркияға бармайды. Бұл Қазақстанға да келе алмайды Сіздікжан біледі. Бұл Қазақстанға келе алмайды. Себебі Қазақстанда жүргенде айта алмаған сөздерін қазір Америкаға барып айтып отыр мына билікке қарсы сөздерді. Бұрын Қазақстанда аузын аша алмады билікке қарсы. Біз тек Қытайда лагерьде қиналып жатқан қазақтар демейді. Түркітектес халықтардың құқығын қорғаймыз дейді. Ол түркітектестің ішінде ұйғыры да бар, басқасы да бар, дүнген де бар. Тек қана қазақ емес. Басқа шаруаға араласпаймыз дейді. Бұл Қытайдың экспансиясына да тіпті қарсы шықпаймыз дегенде әңгіме айтқан бұл кезінде лекцияларында. Бізге тек қана концлагерьдегі адамдардың құқығын қорғауымыз керек. Біздің жұмысымыз сол деді. Енді Америкаға барып қазір неше түрлі оттамаларды айтып отыр. Билікке қарсы сөйлеп отыр өзінше бір керемет патриот адам құсап. Бұл Қазақстанға да келе алмайды. Түркияға да бармайтын болып тұр ғой енді. Түркияға да бара алмайды. Енді Америкада отыр. Бұл Америкада да тұрақтамауы мүмкін. Бұл қашуы мүмкін тағы да бір. Ана Қытай қашанғы сыйғызар дейсің қасына. Тегін тамақ, тегін жататын орын,
Kaşan kazarır diyorsun ama Kıtay. Şartı bastardın da akşa tüsüp kar kol batmağın çar. Burun Kıtay. Kaç artı bastı azayıp kettin ama. Bizler siyahtı adamlar. Mıyın cuvup kiyin kaytarıp bərin. Ösedik bületka akşa odartı doya koyduk. Oğa tüsüetin karısı da azayıp kettin de ama. Bu Kazak'tın arasından жарты бастардан акча жыйынып алып казакка карсы жумуш жасап турда. Сонда мына биздин жарты бастарда эч жок го. Сол казактын жауына акча жыйынап берди го. Бул жау казакка карсы күрөшүп тур. Сонда Сыдыкжан Билаттын бир оттамаларында айтатын сөзү бар го. Өз майына өзүн кууруп берет деп жана кытайларды бир кытайды бир кангы керемет кылып коркунучту кылып жана Kazaklardan duhun sındırığı için sütüp korkunçlu kılıp görsetip söyleydi o. Sol kezde aytatın sözü var. Öz mayına özüngdü kuurat deydi. Bu Sıdıkjan Bilatta mına jartı bastarda mına öz mayına özün kuurup otur. Jinap birgen akşasın paydalanıp kazakka karşı tas atıp otkan adam bul. Bul endi kay jerde uyğurlar köp sol jakka karay kaçuu mümkün. Jaanagıdai Kıtaydın tınçları Şoğırlanğan yerge Germaniyaya qaray qaşu mümkün olsa. Men oyimcha Sıdıkjan bilet. Serikjan Türkiyadan Amerika keterinde bizge Babu Salim qawıp döndürdü. Öltürgey jatır bizdi dep ötürk aytıp Türkiyadagı Amerikanın konsulstvasına joldama виза секилди нерсе алып Америкага кашкан. Сосын аэропортко барып алып, сонун барын аштырып дайындап алган. Энди ушуга таяп калганда, жарты саат калганда Бабу Салымга звондаган. Мен Түркиядан Америкага кетип барам деп. Асылында ана бир 40 адамдын акча алып беребиз биз деп кулактан тегип өтүрүк тизимдер бар го жасап жүргөн. Сол адамдарды негизинен Түркиядагы жумуш жасайтын болуп Бабу Салим менен солай келишкен. Бабу Салим деген кысыл көп пенсиядагы кысы кой. Ода жазык жок о байкы сенип жүргөй баарына. Анан айткан чын экен деп. Амалиятта бул Сергжандын сайкалдыгы экен кайдан билсин. Сол менен сүйтүп жарты саат калганда алганда ушуп кеткен. Америкасына тайып кеткен анын жанындан ару жарты басы бар. Түркиялык жарты басы. Сол менен сонусун Бабу Салим энди айтып жүргөй. Сөйтүп өтүрүп айтып Бабу Салимди сөрөнгөн. Бабу Салимди ошол жерде заңга чакырган. Сен неге адам өлтүргөй, адам кууп жүрсүң деп. Америка солай бизди куткар ойбой деп кысым көргөн казакмын деп өтүрүп кулактан деп кашып кеткен го Серикжан. Содон кийин энди Бабу Салимди ошол жерде Түркияда заңга чакырган, ал сот болот деп жатыр экен. Ана жерде сөйлөгөнү сону айтып жатыр го. Сәуле Әбділдахан қызын лақтырды, пайдаланып, Абзал Құспанды лақтырды, Бауыржан Азановты лақтырды. Бабу Саламның үйінде отырып, асын ішіп, дастарқаннан дәм татып отырып, лақтырып отырғой, жұмыстарына пайдаланып алып. Бұл не деген құпиялық сонда? Сыршашпау, не деген сыршашпау? Қасындағы досына бұлай ойлап қарап отырсаң Бабу Саламмен дос болып дәмдес болып үйінде қонақ болып төрінде аунап қунап емін еркін лекция сөйлеп шалқайып жатып досының үйінде жатып жатып алып енді Америкаға қашатын кезде 2 саат уақыт қалғанда ма? Бабу Саламға телефон соққан дейді. Мен Америкаға кетіп бардым деп. Аэропорттан. Сонда мысалға өзінің қасындағы досына айтпайтын болып тұр ғой сонда. Алдағы пландары, жоспарлары мысалға. Мұны шын дос болатын болса айтпаймын мысалға. Мен Америкаға кеткім келіп жүр деп. Бір кем дегенде бір апта бұрын бір 15 күн бұрын бір ай бұрын деген сияқты бұл неге аяқ астынан 2 сағат
бурун айтат да качып кетет. Бада бир чөтө күдүктү аракет да. Бул ана үстүнөн башкарып аткан кожайынын SMS келип түшкөн болор мүмкүн телефонуна. Кытай кожайындарынан. Жа, Америкага каш, ана бир биздин Кытай бар, соң колтугуна барасың деген сыяктуу. Мүмкүн эмес кона маска айтуу керек го, касындагы досуна, оюн, өзүнүн пикирин мисалга, жоспарын деген сыяктуу. Мен Америкага кетким келип жүр деп. А Кытай кожайындарынан SMS келген болор жанагы расшифровка, шпионский. Башка адамдар түшүнө алмайтын. Америкага карай кашуу керек деген буйрук.